那个像一个骆驼，骆驼啊。那我就先说一点吧，我用汉语说吧。汉语说。这个三六户，我们这个民族吧，自称就是，或者是一个是三六户，或者是幺户，一般不说鱼姑，鱼姑是后来的汉语的称呼，是外来的一个称呼。它是称为就是幺户或者是三六户。三六户。有些人的不是鱼姑的，是三六户的话，他们是在那里。还是鱼骨的跟水开应该跟水的东东部地区自称是下来一会儿西部地区自称是下来一会儿西斯大哥拉是等下来一会儿的位置的八斯大哥拉下来一会儿的模式的一般传说中是他们说是四百年前从新疆一个叫塞奇哈吉的地方是因为战争和这个自然灾害的原因逃难到这个地方来的刚才大哥阿基文沙新疆的三七孩子三七孩子这个人家人特殊的那个人的时候上海马上的有八十三的时候是啥呀我是那个人西部地区叫西之哈吉我们叫塞奇哈吉反正指的是新疆或青海交界处那个大概是那个地方没有这个时候新疆里面新海这个不然像我打算给人不能够到这儿来以后，这个因为是汉朝的嘛，有一种民族，这个地方可能是藏族的一个部落，他们这个三六五来以后把他们就赶走了，赶到这个地方，这个、地方是原始森林嘛，比较偏僻，也没有多少人。我从那开始跟那边的人们是考古来跟说到古月那些大头，我是弄了什么？后来这个，那就是后来呢，实际上一直属于这个准噶尔统治。实际上这个收税什么交税什么跟着马什么交到这个新疆伊犁哈代给准噶尔汗交后来满清政府以后到康熙时候才被征服的所以现在都是在跟您跟不到的中国人过了是哪个说哪个我接个电话吧那先去接个电话喂这个喇嘛教开启这个萨满教кейін анау мәнжүрлердің одан кейін жұңғарлар құлап сап мәнжүрлер шыққанан кейін жаңағы мәнжүрлердің қоластына қарайды сол кезде жаңағы ламадын жалпыластырды бұрынғы саманизм ақырын бірте қала бастаған шектеп күшті оған
后来呢，就是那个部落里面发生那个什么病，叫个哈尔普汗，就是那个实际上汉语就是天花。天花。那个病死的很多，但是喇嘛教那个寺院，一个寺院就是一个医院，这个心也很大，所以就基本上信仰这个藏传佛教喇嘛教的。кейін сосын оның сенімдегі тағы бір себебі кейін мына халықтың ішінде қара бұрқан деген ауру тараған ол жаңағы біз айтқан шешек қой шешек сол тарағаннан кейін мына лама дінде бұны емдейтін ана дәрігерлік жағы медицинасы дамыған ғой соны көп адамдарды емдегеннен кейін көп адамдар өз дінін тастап жаңағы ламаға сене бастаған соныңгі чайшаушан қалай жігі вың зы шы ежі шы юңда тамы дігі сибу дичу кандың шы юңда жігі бұдай хуйху вың хуйху вың шы 东部地区呢用的就是那个巴斯巴文，巴斯巴文，嗯，它这个都有传说，有明显的传说。再后来，像藏传佛教以后官方和宗教界就一直使用藏文，藏文是吧？嗯。所以， 소건 가라간다 소 비엔게데인 바스벽대 사리불라 자 군에 유구자송 골던가다 실스벽대 사리불라 뭐나 바스바대겐 몽골차 타고 자주 골았대 트위터에 소노 골던가디. 아까는 뭐나 미엔가세 자그 비엔 несіне өту үшін жаңағы ақырын-ақырын мына тібет тілін тібетшік тіл жазуын қолдана бастаған қарым қатынас тіліне ресми тілге дейді заңмун ежі шыюңдау жігі шаңғы шыжи 1949年就是新中国成立的成立以后就政策是让使用这个汉语汉文那么就这个藏语就停止使藏文就停止使用了整个开始使用汉语汉文 49 жылғы шектейін сонда жаңағы тібеттің тіл жазуын қолданғанбыз дейді одан кейін артынан бүкіл мемлекет болды мына қытай тілін қолданғаннан кейін бізде сол бірте бірте жаңағы қытай тілін тіл жазуын қолданып өттік дейді 最大规模的这个使用汉语汉文是1958年1958年之前他还是使用这个藏传佛教的名字或者是本民族的名字1958年以后呢就是整个全部部落的名字人的名字全部改用汉语енді бұл қытай шаның ең көп жалпыласқан кезі жаңағы 68 жылдар мәдениет революциясы кезінде болды одан бұрын тибетше аты жаңағы ламаша аты бар ламашасын түркіше аты түркіше жаңағы саманша өздерінің аттарын былай сақтап келген ана жылдардан кейін ресми түрде сол қытай атын қолдандық дейді 从这个1958年到文化大革命结束，就是结束以后，一直到这个应该是到三中全会那个时候，这个时段，这个时间是彝族的这个传统文化松弛消失的最厉害的一段时间，最严重的一段时间吧。我说咱们就是三中全会是78年开始吗？哦，78年，对，78年。说68-78年广州的阿拉萨普兰克森的说不是因。жаңағы өзіміздің мәдениетімізден айырылған кез болды одан кейін қайтадан құтқаруды өкімет жасады дейді до сен зайды деген чинған шы юғызу зай чуэнго ю иван дөрін иван лингді лян чен дөрін зай бүнсен чинне жи ю чен дөрін бүкіл осы Қытай Халық Республикасында қазір 12,000 жаңағы сарай құртырады соның осы ауданда 9,000 осы ауданда 这个人口里面有4000多人是使用这个蒙古语的，有4000多人是使用西部突厥语的。这样下来就是有个9000人是懂自己的语言，还有2000多人，将近3000人不会使用自己的语言。从这里我们现在嘛，4000讲土库伦的语言，4000蒙古伦的语言，也能考到3000大爷，对吧？他巴塞克的这个都是我们没得。实际上严格来说这个10000多个这个材料库里面可能是用4种语言四种语言是哪四种语言呢最多呢就是主要使用的呢就是突厥语或蒙古语这是最主要的两种其次还有3000人左右使用汉语还有一部分一小部分人使用藏语的像我们那部落有使用藏语түрік тілі бір бөлімі маңғұл тілі сосын кейін бір бөлімі жаңағы қытай тілі болғанда енді бір бөлімі адам тибет тілінде сөйлейді көне түрік тілінде сөйлейтіндер қанша екен шамамен жаңа айтты ғой 4000 ба олардың оқуы қалай мектеп бірдеңелер бар ма екен там неге түрік
那些就是有没有自己学校就是拿这个自己跟民族的语言？没有，从50年代开始一直到现在，从来没有过自己的学校，也没有自己的讲自己的历史文化的课程，从来没有过。现在我们自己成立这个游宗华研究社，我们正在努力，但是力量非常小，就是。所以，移动时代当中，我们那些做不到的。 болдың күшілігі де болмады, енді қазірде біз сол жағын қолға алып жатырмыз. Осы сөздерді енді бұл кісі кішкене сары құшылап айтып берсін. Таша жүрші, мәжіше кәйфан дейдінің бұл, сары құшылап айтып берсін. Тәрі тазай шөйші, таша құшылап айтып берсін. Бұзам, еғыр сөздерді кісі дүрт болмасық. Мұн асық қысылап о, мен яғлақ қыреттің қысы. Яғлақ қырының андама шықыз асығандан ап қолын деге. Шықырды. Бұлттың амба еғырларды қысылар аз, көй оқты сөйлерді. Ахты мұналарды жықтыларды. Амына түртпесін асыған қысыларда еғырларды. Бұлттың бұл еғырларды қысылар көй ола мал қарма. Мал асырағанна қой қос. Анама біз бұл ұйғырлар, нәрсі біз бұлар не күл сүті қаттан келген еді. Бұлтың андала көйнімер алтын ұндыған бар еді. Алтын ұндыған алды өте әлі яғын кеш. Яғын кешілі әне күл құм, жүрікке құм ұрқытке алтын ұндыған көмі атқа. Андала қарман қалайырлы көл қосы тәйтаға анда қалға келген еді. Біз мұнда Андала біз мұнда тоқтаған еді. Мұнда тоқтағанда мұндала біз жыңғысқанның үлікділі ерғаған еді. Үлдігділі. Амына біз бұл ұғырма дек кесет дүрпін ғасықтылы сөзілі әріппе. Амын әріп жүң-жүң әріпке негімен әрші шықымын ғасықлы андағылақлады. Амынға біздің бұл кезген еші қытай кезгі. Шыкен мамса мұнда қылғашыл Неге біз бұдаққа неге таққыған таққала құл неге таққымал ұғым таққала неге сарғылым жалапы фачу демейді. Сарғылым. Анала біз бұл неге мал қармақ сәрдіні бірелілі дүрт самба үтеге үртті. Ей, қыз, қыз, яз, дақылмаңқақ. Біздің бұл, баяқтың кісілерінің аң бұл, деген ма таққыла біздің ұла бұл, негі, істің сөзді дегеш, бұты өлгенгенде қыты бұты өлгені бар. Бізге біздің істі бұтығылар пен негі ма ең. Біздің амышкен кезген, негі, күні жеме қай ең. Яш, күні жеме. Мен бұл еғырының бұттығы негілме, бұттығы әйтісіп негілменің үште ұс тұтып ба. Біздің менің бір тағуала әлтші, дұман әлтші деген, дұман қорғы деген. Бұзның негі, бұзында нәрсі яғлақырының яқтың қысы. Бұл дұман әлтші демелі яғлақырының қысы. Сәр халда демелі әлтшіла тәрлі дұңғызе яқтың. Шақытыр ұжақтың қысы. Амына біз ма, мұндағын ма әлтші деме ма ең. Амына, баладыру, біздің амын бұл сөз деме, ма бұтыге ұпқандал, амына бірден бір азаға көгер. Сөз деме. Біздің ұла бұл, дасындағы кісілгі ма, біздің бұл сан деме ла бұл, ұында нары, егір ма, бір отыз шықығыр ма, бұл анарсы, ең Андала біз еғырдың таққама ломақ, жерма бар, тазмақ, кеп мұндағылады. Андала бірегірмі, шықегірмі, үтчігірмі, түгірмі, бешігірмі, ақтегірмі, жетегірмі, сақшығырмі, тоқшығырмі, жегірмі, бір отыз, шық отыз, үш отыз, төрт отыз, бес отыз, алты отыз, жеті отыз, сақ отыз, тоқс отыз, үш отыз. Бұлар нәрсі дүйтіққы-дүйтіққы қарманғаның деген сөз. Көне түрік ташызларында неге? Енесей, орқын енесей неге? Таш жазуды да сондай бұл саны. Қары жеге шуфасы, иян. Құрт құжы өнді негіші, кінігінші, иян. Еғырлы мен жүгі
传说有还有这样的一个传说呢，就是这个统治者就是阿塔乌鲁，阿塔乌鲁，这就是撒旦那个后裔，一直就是撒旦那个后裔作为统治者，就是夏朝国里面哪一个？就成吉思汗的啊，撒旦那个，撒旦那个撒旦的后裔，我们是卓氏的，卓氏的后裔，知道不？说我们统治者说有吗？就是我刚才就说。应该就是那个，就我们不可能是，德宏，德宏身上，你那个，那个一个最近那个穆安，不是你刚刚对的啥？哎呀，安贵就给我说过几句话，喊那个几个神的名字什么，我让不让喊阿拉拉喊什么什么喊这个是个喊。这个是他那个那个。可不听个喊。可不听个喊。说的那些话哟。啊。哎，只能，只能就说，我记着几句呢，就说说。А, соғысының айтқан бір көктен бір туралы бір айтқан сөздер бар дейді. Мұнда келгенде, біз мұнда келгенде біздің елші елді, біздің маңған бәлі маңған кісі үшін не бұққан болған дейді. Андалан біз мұнда келгенде бізге елші өп болғашыла, дәңірден бір елші маңдыған дейді. Көктендің елші маңдығала, ол біздің құдаптар, қамғай әдеменің башқа түскенде. Андалан қамғайында бір анака, бір мала алғанды, бір күнден қартайла. Ол қамғайымда қатысты, қамнан кірген дейді, андала бір құс, үйінің гоншон басқа түскен дейді, андала андық деген дейді. Бұл қара анагал андық деген дейді, сен пыққан болса, сен неге менің болға түспен мұлан, сен қайта қайлық құсса, сен қиған маң дейді, ол пыққан андық деген дейді, құсыл андық деген дейді, қызыл көзді құсыл андық деген дейді. Бағыздың баштан баш алып, қысқа аштан қазық алып, ұрсаң баштан ұрсаң алып, дұрғын баштан дұрғын алып, неге қан әзірелде астық қалып, таң тартып, дең тартып, қамна кен, қам әлші деген әрі дейді. Анда қала ол 20 таққы бар, анда ол қам әлші. Қам әлші. Анда дағынлар дейді. Қам әлші деген? О, қам әлші деген. Біздің шәді әлтің жегі бұл алшы. Ол бар. Бұл алдың әшер. Бұл бар. Бұл алдың әшер. Бұл алдың әшер. Бұл алдың әшер. Бұл алдың әшер. 这个东部地区有克勒，克勒，奈曼，还有阿尔奈曼。好，像是那点，克勒，奈曼，所以那边阿尔奈曼那个，阿尔奈曼那个，阿尔奈曼，阿尔奈曼，阿尔奈曼，阿尔奈曼是白奈曼的意思。啊，对对对，白奈曼。阿尔奈曼那个，阿尔奈曼那个是的。还有克尔兹。克尔兹那个。苏杜斯。苏杜斯。奈曼在该些地的？像是的。格朗。格朗。安江，啊，安江，昌曼，昌曼，额格尔，额格尔，姓吧你说的，实际上是部落的姓，部落的名字，小部落吧，现在已经成了姓了哦，姓了是吧？这个西部地区有中俄、东曼，兰切克，兰切克是东部的，东曼兰。是不能就是那个亚瓦格。嗯，对我现在说小的，小的是多。大的部落就是东部有这个。巴斯塔格尤兰加的，那个加尔兰达什斯尤兰。什斯尤兰开下去开下。有别的这个都一个，巴斯尤兰加的什斯尤兰的，从什斯加那一个点，巴斯尤兰加开不了门。这开的已经很小了，就几乎是十来户人家。现在都成了新的。啊，开的这个点开始。不是，是国家上，不是河，北滩的河，北滩的河。奈曼多尔干切布了，不是？奈曼还是比较多吧。奈曼多尔的地方是。奈曼该到哪儿才够？大的部落有那个，金，现在的新的名字吧，金岛，就是上个世纪的名，什克多，厄热的，厄热，厄热，厄热，塞斯顿，托克什。古尔格是东部的，西部地区哦，是还有个奈曼和杨格，知道吗？奈曼和杨格这个，王格不是？杨格，杨格的，火龙格的哟，红格，火龙格的哟，火龙格姓，火龙格，火龙格。西部地区是两个大部落，哦，三个大部落。巴斯，有哪点说的？是从给？萨克斯，巴格加。萨克斯，萨克斯，萨克斯。哎，亚克拉卡尔。亚克拉卡尔。火龙格。火龙格。火龙格。火龙格。这三个西部地区三个大部落，大部落是三个啊，那个是姓啊，那是小的，大的部落是三个部落。这还有几个四个部落的，那个叫杨拉克，
Куланга. Понятно. Понятно, что я думаю. Понятно, что я думаю. Ты же вогодя. Ты же сам думаешь? О, ты же сам думаешь. Он бы там, он бы. 我那个书上比较差些，我现在记不清楚了。你那个书有吗？有。啊，给表。哦，行。哎，蛮多看，晓不？什么事？啊，他说那个南门有大概有多少户？南门那个八个家的那个南门。还有的多少？啊，多少个？四楼里面那个，每天都有人。哎呀，有几十户吧？几十户。嗯，然后那些八个家的跟这的，我那些三米多的，是我那些多少？他以前是怎么？ 汉语的一些资料搞错了，他们说我们是乃满，乃满什么意思？他们是八的意思，他们就说哦，他们可能叫八个嘛，就按八个嘛的这样解释。那个地方是八个嘛，是吧？实际上解释错了，不是八个嘛，他们教书的时候从来没教过八个嘛，教的很多人嘛。八个嘛的跟这的到底，说家。他说乃满是怎么来的？说是那个乃满的地方，很早他们的地方有八条河。啊，有八条河，所以就乃满来了。 Наймандан шыққан бір сегіз өзен бойынан келген біз, сонда маңғылша ол найман деген сөз. Сегіз деген сөз. Иә, қытайша содан кейін бағы ханы. Бағы ма. Бағы ма деп аттырған солар тұрған жер. Олардың арасынан шыққан бір оқығаны адамдар бар ма? Мамандар бар ма? Тамду, тамду, ибанда шымуы мұнқайшы, иумеу, жүгі, шәңдей, жәңдейді. Неші найман?我不是，我是金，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 金
藏谣是白的啊，白的这一部分部落现在已经是完全是藏化了，说藏语自称是藏族，嗯，但是有些老人他们说，哦，我们之前这个话是这样说，我估计这个藏谣很有可能是古代那个甘州回鹘那，啊，那个内置，啊，有可能是。Бір чары деген ұйғырлар болған дейді, сол кезінде сол тибеттер іште таман кетіп болған, қазір өздерін тибет бізерсі, бірақ дейінде олар үлкендерін өзін сары ұйғыр екен білет дейді. Ганжу ұйғыр, ша ұйғыр, ғай, ғай, 一般认为这个我们里面这个扫蒙语的就是蒙太师后，他这个中亚有一个这个主播，这个人在中亚塔拉斯那儿打仗失败以后，他跑到北京投奔忽必烈，忽必烈就把他安置到这个萨里沃尔地方，防止这个中亚的蒙古势力过来，这样他就在萨里沃尔里面，所以这个萨里沃尔里面扫蒙语的是这一支，这是他们的他的那个后裔。 一般这样说，下下代那个是吧？因为朝代的后裔在内地很少，多半都在中亚地区。对，内地就是土楼伊朗那些人。对，土楼伊朗。啊，那沙特伊拉，沙特伊拉，阿斯克尔，我们保存的，毕竟，在，不是在，波特在，咱们，克雷，克什特，阿拉，那，鲁，什，马，伊拉克，沃尔，马，斯，坎，迪，罗，嗯，所以，阿斯克尔，阿拉，蒙古，这些，列，宾，贝，鲁，苏，苏，拉，波，蒙古。 Сарыбылардың әйелдер немен айналса, деп сұрашы. Білім... Уйгур зо фуни бән дұшы... Дұшы жәтім күнге, фанген жүгі, жәтім шу күнге, жәші дұшы еңгә шықыл тадады ба. Дәрі, фан, ичен. Ичен ба, қан, көйі. Ең ғағы не? Жәтім шу 他以前越往以前走，他越分的分工比较细，他那个皮子的什么羊毛的东西做的很多。嗯。但是后来慢慢就，因为贫穷化了，就是非常粗放了，好像。啊。哦，不，我们古时候都包干的，那个叫军刀马是，也军刀马达拉，开始的那点。嗯，不，都开始那个开始的。对。开始的。嗯，开始，嗯，特点。嗯。啊，说到。嗯，安达拉。
Қысферді маным күмбештік тұн. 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 Жегі үйгі зоу жегі шәзай қайу жегі чек башың? Бар.不太喜欢这个余国这个名字，这个名字是怎么来的？我三年自治县成立以后，叫个萨里维尔自治区。萨里维尔自治区以后，当时有些人老问题说这个新疆的维吾尔跟这个维吾尔人或者已经是很不一样宗教也不一样，已经不通了。用这个余国这样，但是当时那些领导干部都是不对上下的，哎，这个字不好看，就是说余国，他姓个余国。 这个字行不行？当时那些同谋们都是封建头目什么这样的，他们有点害怕吧？哎，好的很，行。然后他觉得这个后面那个官方的领导觉得这个二加个二不好，哎，这余国多好，就用余国。然后就在那个酒泉北路各处各界人事座谈会上就把这个名字就定下了，然后上报这个国务院，他通过国务院批准吧，中了的签字吧，然后报国务院就批准了，就有这个余国这个名字。 可是老百姓不知道这个事，不知道这回事。然后这名字就定下来了。你现在到山里面问，你那些老人，你是余国族吧？他也不知道。你除非你说余国是吧？余国他也知道。余国他也知道。嗯，你说余国他也知道。就是，俺那边不是那边有人道吧？他那个，像刚才说余国族的外头的，我都看着，好多俺们那块不明白的，也是那余国族生出来的，就是，听人家那有。 新疆的维吾尔族那边不，我学的维吾尔族这边呢，爬到什么去呢？送到俺们的野土里，一路过江啊。是，还有一个区别。哎，这个工作是，毛拉瓦什巴人跟毛拉人？现在这个维吾尔族妇女里边就是在社会工作里边也很多吧，应该是。按比例来说也可以吧。 挺多，啊，各地，各地，也反正就从三十多岁开始的，没有这样的课程的。少说说，毛少说说，我那个人，主要是放以母语为主，为我是吧？嗯，也有农业。老百姓想法就是，哪怕你就是不讲语言，就是讲讲他们的风俗习惯、历史、来龙去脉，最起码讲讲。 可是这几十年来，这学校一直不停的民族。啊。嗯。所以，从这，开始，大家在讨论啥？为什么是你们自己的？突然，内部毛色，不是？但不是，三八个人，他们是他们，我们是突然，自己的，突然，三四个人，突然，不是，把那个什么，什么，这个是我们下的。嗯，不然，但是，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 是
主要是什么？ 经济系主要是畜牧业。 畜牧业。 它这个传统上畜牧业， 它现在， 从90年代开始， 有些地方那个， 建立了开发区， 有些民化的干旱区， 让牧民过来种田。 可是种田不是一天两天都学会的， 实实在在就是游牧。 需要一个这样化的过程。 对， 农民从事农业以后， 很明显的一个特点是， 马上就贫穷了。 对， 比原来经济条件不如原来。 아하. 네그즈네 말차로슈는 조그다낫. 자, 네그즈 말차로슈. 말차로슈는 뭔가 코이 이식이. 질크 바르마 질크. 요. 요 저기 양요. 어. 면양. 면양. 어, 마뉴. 마뉴. 산양. 마. 마. 저지라. 스루. 스루나. 코이. 코이. 코스 스코. 티. 안 骆驼，哎呀，骆驼其实很少，骆驼，明花现在骆驼几乎很少，就吃什么？啊，啊，马是最主要的，马肉你们还吃吗？现在不吃，咱们这儿不叫有股禁止吃吧？骆驼跟，牛是吧？嗯，骆驼牛，牦牛，巴郎是黄牛。 牦牛是才是，牦牛才是，牦牛才是，牦牛才是。
传说说以前他们到这儿来还住的算是站房，后来因为各种原因在一个跟藏族人一块住吧，就改成那种牛毛那种牛毛帐篷，毛发过式的那种，对对对，藏族对，我们家都。我们原本是那过去不能走，学的中国的旗子的都不是，看特别他们拿了给了的，特别他们那些什么矿不是。ең басында келгенгізді бізде жылқын етін жетін бізді. Кейін анау бұт дүзімге сенгенен кейін ақырын ондай болмайды сонымен ақырын жылқы етін жеген қойдық деген.